Барлықтарыңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай мастер-класста берілетін красный бархат пирожныйның рецептін ұсынатын боламын. Көп блогерлер бұл рецепті сатады, сондықтан видеоға лайк басыңыздар. Алдымен ыдысқа жұмыртқаларымызды салып, үстінен қантпен жақсылап 2 есе ұлғайғанша миксерлейміз. Бөлек ыдыста айранымызға бояуды саламыз. 2 шай қасық, сосын жақсылап миксермен араластырып аламыз. Сұйық майымызды құйып араластырамыз. Алдын ала електен өткізілген ұнымызды саламыз және разрыхительді қамыр қосқыш салып жақсылап араластырамыз. Сөйтіп осындай арнайы мешокқа құйып, пергамент қағазына дөңгелектеп құйып шығасыздар. Көп құймаңыздар, ол өзі жайылып піседі. 180 градуста пісіріп аласыздар, күшті болып көтеріледі. Піскен соң дөңгелектеп тегістеп аласыздар да кремін жасайсыздар. Крем үшін творожный сырға қант қосып, жақсылап миксермен араластырып аласыздар. Үстіне сливкиді құйып, миксердің жай жылдамдығынан бастап, осындай қою масса болғанға дейін араластырасыздар. Арнайы мешоктың насатканың көмегімен осылай пирожнылар жасай бересіздер. Насатканың номері 333. Той, құдалық, кез келген дастарханға жасасаңыз әдемі көрінеді. Бұл видеода тегін мастер-класс және мен YouTube каналымда көптеген мастер-класстың видеоларын түсіретін боламын. Сондықтан маған тіркеліп, колокольчикті басып қойыңыздар. Менің кезекті видеоларымды жіберіп алмаңыздар. Сіздермен болған Ақнұр.